Шыңғыс хан 26 бөлім. Моңғол қолы отырарға шабуыл жасауда. Бір 1219 жылдың қазан айында Моңғол қолы отырар қаласына шабуыл жасады. Қаланы қорғаушылар өліспей беріспеске бекінді. Қараша айында Шыңғыс ханның қалың қолы Хорезмнің Бұхара қаласына жетті. Шыңғыс хан Қорышы мен Мұхаммедті Бұхара ханына елшілікке жіберді. Мыналар Моңғолдың елшілері. Өлтіріңдер оларды. Бізді өлтірмеңдер. Мен мұсылманмын. Өлтірмеңдер бізді, өлтірмеңдер. Сөзіме құлақ салыңдар. Кез келген өзеннің бастауы бар. Кез келген ағаштың тамыры бар. Осы бір мағынасыз соғыстың басталуына Қайыр хан себепші болды. Ол отырарға келген моңғол керуенінің алтын, күміс, жақұттар мен асыл жібектерін тартып алып, 500 моңғол саудагерін өлтірді. Ал Хорезм сұлтаны келісім жасауға келген елшіні өлтірді. Шыңғыс хан жеңілмейді. Ол өзіне қарсылық білдіргендердің бірін қалдырмай қырады. Өз еркімен берілгендерге кешірім жасайды. Менің мақсатым Қайыр хан жасаған қылмыстың қасіретін тартқан халық. Еш жазығы жоқ мұсылмандар апатқа ұшырамасын деймін. Соны ескерткелі келдім. Апаттың алдын алар бір ғана жол бар. Егер осындай әдемі қала Бұхараның орнына қолазған қу тақыр қалсын демесеңдер, аққан қандарың Әмударияға барып қосылсын демесеңдер, қаруларын тасып Шыңғыс ханның соңынан еріңдер. Оның сандырағын тыңдамаңдар, мынау мұсылманнан шыққан сатқынды өлтіріңдер. Жаратқан Алла Әмударияның шығысындағы бір қаланы жау бағындырады деп аян берген. Сол қала осы Бұқар екен. Басқа келген пәледен бұл зобалаңнан бәрібір құтыла алмайсыңдар. Естеріңде болсын. Құрметті имам, Алла тағала қашан мұндай аян беріпті? Мұның бәрін өзіңіз ойдан шығарып жүрген боларсыз. Сен ана Шыңғыс ханның қалың қолы теңіздің толқын ұқсап Бұхараны жер бетіне құртып жібергелі келе жатқан көрмей тұрмысың? Бұдан қорқатындай не бар? Шыңғыс хан Сахарада батыр атанып жүрген шығар. Бірақ оның аттары біздің қаланың қамалына ұшып шығады деп ойламаймын. Есіңде болсын, олар алтын ел мен батыс Ляу елінің көптеген қалаларын басып алған. Сендер сарбаздар жалған намыс қуып мұсылмандарды қатерге итермелеп тұрсыңдар. Алла тағала топан суды құр қолмен тоқтатуға болмайды. Екі аяғың қанша мықты болса да зілзаланың күшін бәсеңдете алмайсың деген екен. Солай деген. Қаладағы Бұхараның бейбіт бітім жасауға келісуі қорлық болып саналмайды. Десе де, Кешілік хан ақыл тарасына салып бұған өзіңіз төрелік айтқаныңыз жөн. Моңғолдың елшісін шақырыңдар. Моңғол елшісі кірсін. Құрметті елші, естуімше істің байыбына бармаған кейбір мұсылмандар сіздерді ұрып жаралаған көрінеді. Бұл іске менің қатысым болмаса да, болған жай үшін өздеріңізден кешірім сұраймын. Кешіріңіздер. Оқас жоқ. Мен Кешілік ханның кісілігін жақсы білемін. Біз осы жолы мұнда... Айта беріңіз. Ашығын айтсам, менің қол астындағылар, әсіресе имамдар мен оқымыстылар жағы сіздермен бітімге келуді қуаттап отыр. Себебі олар қан төгілуден қорқады. Сіздің жаныңыздағы елші Мұхаммед жақсы біледі. Бұхара біздің тілімізде ғылым орталығы деген сөз. Әрине, имамдар мен оқымыстылардың пікірмен есептеспеске болмайды. Алайда, мен қаланы қорғап тұрған әскердің қолбасшысы болғандықтан, сұлтанның әмірін орындауға, қаланы жан сала қорғауға міндеттімін. Қала қақпасын ашып беретін құқығым жоқ. Шыңғыс ханға айта барыңыз. Егер соғыста жеңіліс табатын болсақ, мен де менің сардарларым мен сарбаздарым да ажалды қаймықпай қарсы аламыз. Бірақ имамдарымызға
Оқымыстыларымызға және Бұхара халыққа зобалаң сала көрмесін. Оқтыңыздар ма? Мақұл. Айтқандарыңызды Шыңғыс ханға қаз қалпында жеткізем. Қорғаушыларды жанына көбірек қосып екі елшіні қаладан аман сау шығарып салыңдар. Мына Кешілік хан да ер екен. Бірақ маған қарсы тұрмаққа бекінді ғой. Енді оған өлден басқа жол жоқ. Наяқы, ұсталарға бұйрық бер. Түнімен биік сатылар және қала қамалына шабуыл жасайтын құралдар жасасын. Ертең таңертең Бұхара шаһарына шабуылға шығамыз. Мықтап қағыңдар. Моңғолдар Бұхараға шабуыл жасауда. Моңғолдар келе жатыр. Тезірек қашамыз. Кешілік хан, сойқан шықты, сойқан. Имамдар мен оқымыстылар шаһар қақпасын ашып берді. Шыңғыс хан қалаға кірді. Енді қайттық, Кешілік хан. Кешілік хан, енді не істейміз? Сендер түгелдей қарапайым киініп, жан сау қалаңдар. Сендер де кетіңдер. Кетіңдер. Бұл жерде енді сендер істейтін жұмыс қалған жоқ. 1220 жылдың ақпаны. Моңғол қолы отырар қаласына 13-ші рет шабуыл жасады. Тезірек, Қайырхан. Не болып қалды? Моңғолдар солтүстік қақпаны басып алды. Қарашерхан қайда? Әскерін алып менімен бірге қорғанға кірсін. Қарашерхан әскерінің бір бөлігімен бекінісі бұзып шығыпты, бірақ моңғолдардың қолдан түскен көрінеді. Ол сұмпайы ма? Әскер тезірек қамалға кіргізіңдер. Тезірек дайындалыңдар. Моңғолдар қамалға шабуыл жасауға кіріскелі жатыр. Тоқтатыңдар оларды, тезірек. Олардың қала қамалына шығуына жол бермеңдер, тезірек. Төбелерінен тас жаудырыңдар, тоқтатыңдар оларды. Тоқтатыңдар.
Атыңдар! Қайырхан! Не болды? Монголдар шаһардың ту сыртынан шабуыл бастады. Қайырхан, оны түрлей ұстаңдар. Зелме, ана жағынан кір. Оны жібер болма. Зелме мен жебе бастаған қол отырар қаласын алды. Көп ұзамай-ақ Шыңғыс ханның қалың қолы Бұхара қаласында басып алды. Төле, мұсылмандардың мына бір қайтпас қайсар батырына тізеңді бүк. Құп, Ханеке. Біз Шыңғыс ханды көруіміз керек. Өлтірмеңдер бізді. Өлтірмеңдер. Біз Шыңғыс ханды көруіміз керек. Мен Шыңғыс ханмын. Сендердің сұлтандарың сұмдық қылмыс жасады. Хандарыңнан бастап билік басында отырғандардың бәрі шетінен қылмыскерлер. Көк тәңірісіне сыйынып, мен солар жазалауға келдім. Бірақ сендер шаһарды қорғаған әскерлермен бірге бізге қарсылық көрсеттіңдер, және менің елшілерімді ұрып соқтыңдар. Соғыс заңы бойынша бәріңді өлуге тиіссіңдер. Бірақ бақыттарыңа қарай, шаһардың имамдары мен оқымыстылары сендердің бұл ессіз әрекеттеріңе қарсы шықты. Сол үшін де мен сендерді өлтірмеймін. Шыңғыс хан, Шыңғыс хан.
Құлан ханша. Тәуірленіп қалдың ба? Тәуірленіп қалдым. Қаханның әмірін орындай алатын болдым. Көңіл бөлгеніңізге рахмет ханша. Қалаға неге бармағансың? Бұхара Хорезмнің үлкен шаһары, аралап көруге әбден татиды. Мен жарал болған сардарлар мен сарбаздардың қал жағдайын білгелі келдім. Өзіңізше. Мен соғыстан соң бейбітшілікті көрсем деймін. Ал бейбітшіліктен соңғы қатыгездікті көргім келмейді, ханшайым. Я Алла, мен күнәлімін. Шыңғысхан, әскеріңіз отырар қаласын алды. Қайыр хан қайда? Оны тірілей ұстадық. Жарайды. Жақсы істепсіңдер. Жошы мен Шағатай қайт. Қайыр ханды менің алдыма алып келсін. Өзім жасалаймын. Құп! Құбылай. Өлгендер мен жараланғандар қанша? 5000 адам. Бір 1220 жылы наурыз айында Моңғолдың 3 бағыттағы қолы Сыр бойындағы Худыжел қаласына барып жетті. Шыңғысханның жазған хатын қаланың ішіне қарай атыңдар. Егер олар өз еркімен берілсе, Шыңғысхан оларды қорғайды. Құп! Қала қамалы биік екен. Естуімше қаланы қорғап тұрған Темірмәлік Хорезмнің әйгілі сардары дейді. Шамасы бізді сұрапыл соғыс күтіп тұрған сияқты. Қахан бізге 2 айдан кейін Хорезмнің жаңа астанасы Самарқанға баруды бұйырған. Бұл шаһарды алу оңай емес, бірақ қалайда алмай қоймаймыз. Темірмәлік қолбасы! Темірмәлік қолбасы! Қолбасы! Атыңдар! Қақпаға қопарғыш қойыңдар.
қопарғыш қойыңдар. Ұмтылыңдар! Шегінеміз. Өліспей беріспейміз. Ендер соңынан. Ходжент қаласы жауға тізе бүкті. О басып алды. Қалаларымызды бір-бірлеп алып жатыр. Бұл не болып кетті өзі? Не болды? Әскерді бытыратып әрі қалаға бөліп жібергеніміз дұрыс болмады. Біз әскер күшін шоғырландырып моңғолдармен шешуші шайқас жүргізуіміз керек еді. Шешуші шайқас? Шайқаста жеңіліп қалса қайтеміз? Жеңілмеуімізге кім кепілдік бере алады? Әке, Айтпай-ақ қой. Біздің қазіргі істеуге тиістісіміз ең әуелі бір алладан медетлеу, сонан соң қорғанымызды жақсылап жөндеп әзірлену. Шыңғыс ханның Самарқанға кіріп кетуіне сақтану. Болды. Бекініс қандай болып жатқан барып көрейік. Сұлтан Тақсыр. Түрегеліңдер. Сұлтан Тақсыр. Аумағы жағынан Самарқан Хорезм аймақтарының ішіндегі ең үлкені, топырағы құнарлы ең шырайлы өлкемізде сол. Ол осы ғаламның жұмағы. Парсылардың ескілікті жырында бұл ғаламнан іздесең әсембақты, сол әсембақ Самарқан салтанатты, Бұхара мен Самарқан жаралыпты, біреу ащы, біреу болып тәтті деп жырланды. Амал қанша. Сол жұмақ бағы енді соғыс майданына айналмақ. Енді сол адамзаттың жұмағы тозаққа айнала көрмесінде. Мен сонда Алланың алдына қайғысыз барар едім. олай болмайды, мәртебелі сұлтан. Қалада әскер көп, азық жеткілікті, моңғолдарды сөзсіз жеңеміз. Әке, менің ұсынысымды қазір қабылдасаңыз да кеш емес. Тағы да бастадың ба? Маған бір сәт тыныштық бересің бе жоқ па? Маған моңғолдардың салған әлегі де жетіп жатыр. Әке, біз әскер күшін тезірек Әмудария бойына шоғырландырып, тынығып алайық та, бүкіл елдегі Бұқараны қайта жұмылдырып, Шыңғыс ханмен шешуші шайқас жүргізейік. Тағы сол шешуші шайқас. Шыңғыс хан біздің қаладан шығып онымен соғысты. Иен далада жүргізуімізді сөйтіп моңғол атты сарбаздарының артықшылығын көрсетуді мейлінше көксеп отыр. Ал Бұқара халықты соғысқа жұмылдыру деген тіпті де мағынасыз сөз.
Біз олардан 3 жылдың алым салғын 1 жылда зорлықпен жинап алдық. Бұқараның зығырданы онсыз да қайнап отыр. Олар енді бізге көмектесе қояр ма екен? Соны неге ойламайсың? Жоқ. Шыңғыс хан мұнда келсе жазықсыз бейбіт халықты қырып, мешіттерімізді талқандайды. Сонда Бұхараның онан сайын зығырданы қайнайды. Сіз тек қана әскерді өзіңіз бастап, шайқасқа шықсаңыз болғаны, біз дүниені бағындыратын айбатымызды әлі де көрсете аламыз. Жәләл-ад-дин шахзада дұрыс айтады, біздің әскеріміз алмайтын қамал жоқ жеңімпаз әскер. Бірақ қазір біз Алла тағаланың шапағатынан тыс қалып отырмыз. Мына бір басымызға бұлт төнген қиын шақтан өткенше әлде бөлек-бөлек бекініс құрып жауды біртіндеп әлсірете түсейік. Әлсірете түсейік? Шыңғыс ханның әскері шекарамызға кіргенде 200 мың еді. Енді қазір көбейіп 300 мың болды. Қахан, менен мен елуге сәндүннің ләжу аймағынан адам жіберіп, шұғыл хат жолдапты. Жаңжон көніп пе? Жоқ, ол бас тартыпты. Кенесе қойсын. Дүниені бағындыру үшін ержүрек батырлар мен шебер қол өнершілерге сүйену керек. Оқымыстылар мен шайқы сопылардан тер пайда жоқ. Шынымен де солай ма? Сен бұған келіспейсің бе? Олай болса сен. Ертең саты ағашқа өрмелеп, қала қамалына шауыл жасап көргені. Сонда көрермін. Сүбетей қолбасы, сіз ақылсыз адам емес екенсіз. Өйткені садақ жасауға ағаш шебері қажеттігін біліп тұрсыз. Бірақ ел басқару үшін де жұрт басқара білетін әмірші қажет. Буддизм, тағылымшылдық, дао діні бұлар Қытайдағы 3 негізгі дін. Маңызы тағылымшы кезінде ел басқару үшін жөнге салуда өзімнен асатын кім бар деген екен. Ал дао дзин болса, ел басқаруға негіз болған дао ілімін жасады. Бұл ілім 800 жылдан бері өмір сүріп келеді. Сіз бұларды білмеуші ме едіңіз? Маңызы дао дзин дегендер танымаймын. Менің танитыным сен қара. Ал өзің қандайсың? Мұны қахан біледі? Иә, ұзын сақал. Орталық өлкедегі елден алым салық жина деп Мұқылайға ақыл берді. Сауданы егіншілікті қалпына келтірді. Сонда олардан 1 жыл ішінде жиналған алым салық орталық өлкені басып алғанда түскен олжадан әлде қайда асып түсті. Рас па? Онда бізге бір ұзын сақалдың өзі ақ жетіп жатыр екен ғой. Бұзау тұмсық сопының не керегі бар? Бұзау тұмсық сопы менен артық. Ұзын сақал, сен тағы бір хат жазып сәндіңгі жолда. Сөздерің барынша шын ықыласты болсын. Одан қайткен күндері осында келіп, маған ел басқару өнерін үйретуді өтін. Жарайды, түнімен жазып әзірлеп қояйын. Мен таққа отырғаннан бері ел жұмысын өзім басқарып келдім. Уәзір болуға лайық адамдарды әлі кездестіре алғам жоқ. Чаңжун мырза өзіңіз туралы. Білімі ұшан теңіз, білігі мол, бекзада болмысты, өнеге етуге тұрарлық жайсаң жан деген сөзді көп естідім. Өзіңіз көптен бері тау өңгірін мекендеп, ел көзінен жырақта, дүние қызығын тәрк етіп, оңаша тірлік кешіп жатыр екенсіз. Сіздің Шаңдундағы ежелгі тұрағыңызға оралғаныңызды біліп, идарыңызды көру үшін, ізет ілтипатымызды білдіру үшін нөкерім елугеге арнаулы күйме әзірлеп беріп, мырзаны құрметті қонағымыз болсын деп шақыруға жібердім. Сіздің қиыр шеттеп алсынбай, Құба шөлдің азапты жолын қиынсынбай бізге сапарлай келіп, ел үмітін ақтаудың жолы, денсаулықты қорғаудың амалы жөнінде ақыл кеңес беруіңізді өтінем. Сіз ұстанған дао ілімінің негізгі түйіні адамға жақсылық жасау екенін ескеріп, әрі көптің тілегін жерге тастамас деген үмітпен осы хат жаздырдым. Өзіңізге барша жақсылықты тілеймін. Шыңғыс хан мен сияқты бір қаусаған кәрін тым мақтап жіберіпті. Мен жаңзиямен теңесе алмаймын. Жүгілен күңзі болайын дегенде ойым жоқ. Сондықтан білікті уәзір болып ел жұмысын жөнге салу жөнді ақыл кеңес айту, тау арасында туып өскен мен сияқты қарашаның қолынан келер ме екен? Ғұлама ұстаз. Алаңдамаңыз, елі көтері. Шыңғыс хан ойлаған мұратын орындап, Қытайды бірлікке келтіретін қазіргі замандағы бірден бір патша. Ол өз хатында ел жұрттың үмітін ақтау абыройлы парызым деген емес пе? Ендеше сол ел жұрттың амандығы үшін Шыңғыс ханға барып, жолығуға пейілмін. Өйткені маңдаған адамның тағдырын қас қаққанша шешу билігі бұйрығын осы бір адамға кейбір нәрселерді айтқаным
Жөн сияқты. Көп рахмет құлама ұстаз. Жаңа дәуірдің 1220 жылы мамыр айында Чаңжун Шыңғыс ханның шақыруы бойынша 70 жасында батыс өңірді бетке алып сапарға аттанды. Дәл сол тұста Шыңғыс ханның өзі басқарған 4 бағыттағы әскері түгелдей Самарқанның іргесіне келіп бас қосқан еді. Алапат майдан сұрапыл соғыс басталғалы тұрды. Шыңғыс ханға сәлем. Жарайсыңдар, Хасар, Гуабау. Сендер Самарқанға айтылған уақытта жетіп келдіңдер. Бұл еңбектерің есімде сақталады. Осы үшін үлкен сый-сияпатқа ие боласыңдар. Жоқ, Қахан. Біз екеуміз сізден жаза тілеп келдік. Не? Күнә жасап бердіңдер? Ходжентті алған шайқаста 4000-ға таяу моңғол сарбазы мерт болды. Қахан. Ол сендердің кінәларың емес. Тыңдар. Қахан, Шағатай мен Үгедей ханзада және Селмен Ноян Қайыр ханды айдап әкелді. Сыртта әмір күтіп тұр. Кірсін. Құп. Ханнан әмір. Қайыр ханды ордаға кіргізіңдер. Қақанға сәлем. Сендер отырар қаласын алғанда, моңғол сарбаздарына қанша адам өлді? 5000-ға таяу. Қахан. 1000 жауды жою үшін 800 адам шығын беру ежелден бар жай. Отырарды қорғап тұрған 30.000 сарбазды жойғанда, қосыныңыздан 5000 ғана адам шығын болса, бұл көп емес. Үгедей ханзаданы жазғырудың қажеті жоқ. Мен 200 мың моңғолды 300-нің бойынан, атана әйелдерінің қасынан ертіп келдім. Ал соғыстың басылғанына небәрі бірнеше ай ғана болды. Әмірімді жеткіз. Бұдан кейін өздігінен тізе бүккен қаладағы бұқараның бірде-біреуі өлтірілмесін. Моңғол қолына қарсылық көрсеткен қалалардың қамалы бұзылған соң бірде-бір адам тірі қалдырылмасын. Қане, Шыңғыс ханның жолына кім бөгет болар екен? Осы соғысты тудырған қарасы өшкір Қайыр хан мен оның қолшақ барақ Қарашер хан қайда? Қайда? Әкеліңдер алдыма. Мен Шыңғыс ханды көргім келеді. Мен Шыңғыс ханды көргім келеді. Шыңғыс хан қайда? Көргім келеді. Жебе, жарайды, кірсін. Құп. Шыңғыс хан тақсыр. Мен сіздің қонағыңыз болуға тиіс едім. Бірақ сіздің екі ұлыңыз мені тұтқындап әкелді. Бұл әділдік емес, Шыңғыс хан. Шын айтамысың? Егер осы сөзіңнің ақиқатына көзімді жеткізсең, мен сені құрметті қонақ етем. Шыңғыс хан тақсыр. Сіздің қолыңыз отырарды қоршаған кезде, мен Қайыр ханды өз еркімізбен бейірлейік деп үгіттедім. Бірақ ол мен тыңдағысы да келмеді. Ол мені қорқытып өзімен бірге 5 ай бойы қаланы қорғауға мәжбүр етті. Сонан соң мен өз қолымды бастап, қаладан шығып, Шағатай ханзадаға берілдім. Оған қалада болып жатқан жағдай туралы мәлімет бердім. Мен екі ханзаданың отырарды алуына көмектестім. Сөйтіп өзіңе жақсы қызмет қылдым. Айтып болдың ба? Иә, айтып болдым. Шағатай, оның айтып тұрғаны рас па? Әке, ең әуелі ол біздің қоршауымызды бұзып шыққысы келді. Жебе сардар оның жолына тосқауыл қойған кезде барып қана ол берілді. Жоқ, мен қаладан шығып өзім берілдім. Қарашер хан, алғашында мен сені өлтіргім келмеп еді. Өйткені өз еркімен берілгендерді өлтірмеймін деген сөзім барды. Бірақ сен адал ниетпен берілмеген екенсің. Алып кетіңдер. Басын алыңдар. Кәне. Хоп. Жүр. Бұл әлемнен әділетті қалай табуға болады? Сен ақиқат пен жалғанның, жақсы мен жаманның ара жігін ажырата алмайсың. Сонда қайтып хан боласың. Тоғдай, Бармын. бар пәлені бастаған әргі Қайыр хан досында алып кел. Тізерле. Сен күні кешегі ат бағушы. Сенің алдында неге тізе бүгуім керек? Оның рас. Бала кезімде мен жылқы бақтым. Сондықтан
Сен сияқты ауыздығымен алысқан аттарды қалай басып білдіру керек екенін жақсы білем. Мынаны тізерлете алатын қайсың бар? Мұның да тізесі бүгілетін көрінеді. Оны көтеріп алып тізерлетіңдер. Шыңғысхан, сен зұлым патша екенсің. Мен зұлым бекем. Ал сен ше? Сен қарақшысың, ұрысың, өтірікші әрі жендетсің. Дүниеге қызғап, қолында қаруы жоқ 499 саудагерімді өлтірдің. Менің жазалауымнан құтылу үшін сен тағы да отырарда қаншама жасақ пен бұқараның, соның ішінде қаншама бала мен әйелдің обалына қалдың. Сенің төбетше шабаланғаныңды тыңдағалы отырғаным жоқ. Шаппасымды қане көр. Хорезмнің қаһарман кірпігін қағып, қасын қыбырлатар мекен. Көр, басым шап. Қайырхан, сен ашу ызасына тисем, өзімді тез өлтіреді деп тұрсың ба? Саған айтып қояйын, мен ашуланбаймын, сені өлтіруге де асықпаймын. Мен сенің өлер алдындағы жан ұшыра қиналған сәтіңді көргім келеді. Мен сені Алла алдында қарғаймын. Саған Алладан келер көмек жоқ. Аны алып кетіңдер. Дағдай, мұраның көзін кеңірек ашыңдар. Сен не істегелі жатырсың? Ақшаны көргенде көзіңді қалай ашып алғаныңды білмей қалушың ғой. Бұлай болса, мен сенің көзіңе күмісті ертіп қоям. Жоқ! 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 Қайырхан, менің адамдарымды шімірікпей өлтіргендегі құдіретің қайда қалды? Менің алтын күміс жақұттарымды, тай-тай жібектерімді алғанда сенің көздерің шырадай жанып еді ғой. Мұхаммед Сұлтан да ұсталды. Оның шаруасы бітті. Ол сияқты тойымсыз адамда бірақ рет өмір сүреді екен. Қайырханның өлігін алып, итке тастаңдар. Мұндайлардың өлігін ит те жемейді. Бұл Шыңғысхан жымба перме, отырардың бұқараның қамалына атпен шығып па? Аттарын қала қамалына қалай шығарды екен? Қалайша? Әке, қаланы әлі толық қоршап болмай тұрған кезде бұзып шығып кетіңіз. Сен өзің не деп сандырақтап тұрсың? Әлде монғолдардың жебестей бөлсін дейсің бе? Оларда қаншама мерген бар екен кім білсін? Әке, Самарқанды қорғауды енді маған тапсырыңыз. Сымында болсаңыз өте қауіпті. Сен мені қуып жіберіп өзің сұлтан болмақпысың? Әке, Қашсаңдар өздерің қашыңдар. Тап қазір қашыңдар. Қашыңдар. Кетіңдер. жиырма алтыншы бөлімнің соңы.